Kızılcar ауылында жана фельдшерлік акушерлік пункт салынды. Ал Ростовта барлық ауыл ішілік жолдарға асфальт төселінбек. Облыс әкімі Жеңіс Қасымбек Бұқар Жырау ауданына жұмыс сапарымен барды. Қарағанды облысының әкімі Жеңіс Қасымбек Бұқар Жырау ауданындағы жұмыс сапары барысында жергілікті ауыл қоғамдастықтарының белсенділерімен кездесіп, жұртты толғандыратын жайтты біліп көрді. Қызылжарда 800-ден артық тұрғын бар, медициналық пункт пен фельдшер жұмыс істейді. Алайда 1964 жылы салынған ғимарат бүгінде күрделі жөндеуді қажет етіп тұр. Өңір басшысы ауыл тұрғындарын жігерлендірді. Биыл жаңа фельдшерлік акушерлік пункттің құрылысы басталады. Жөндеуді бастаймыз. Енді әкімдігімізге байланысты қаражатты толығымен беремін. Ağabey, özünüzde baklavda olsun, özünüzde baklavda olsun. Küzde tavra kelemesilerde. Cumhurstanlı köyüydü. Елді мекенде спорт залы жоқ. Алуған арналған ғимарат бұрыннан қаңырап бос тұр. Облыс әкімі ғимарат үшін қысқа мерзімде жөндеуді тапсырды. Жобалау сметалық құжаттама әзірлеуге конкурс жарияланған. Қалпына келтіру шаруаларынан кейін ауыл тұрғындары спортпен шұғылдануға мүмкіндік алады. Сонымен қатар Қызылжарда орталық су құбырларының құрылысы аяқталуда. Қазіргі уақытта жұмыстың 80% орындалған. Нысан биыл пайдалануға берілуі тиіс. Мына жерде Қызылжар мыналардың беріп. Сонда өзіне мынау жерде өзіне қалдырады. Ростовка ауылында Жеңіс Қасымбек кеншілік жолдарды жөндеу жұмыстарымен танысты. Қазір 700 метрге асфальт төсеу қалды. Сондай-ақ су өткізу құбырларын орнатып, жол жиектерін төгу керек. Аталмыш жұмыстарды аяқтауға ауыл ел бесігі жобасы бойынша қаражат бөлінді. Ауылдың барлық көшелеріне биыл асфальт төсеу жоспарда бар. Бұған қоса ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша 2021 жылы Ростов Трек мектебі жанындағы интернат күрделі жөндеуден өтті. Алайда тұрғындар жұмыс сапасына наразы. Өңір басшысы жүргізілген жөндеуді жедел бағалайтын комиссия құруды тапсырды. Егер талап бұзылушылықтар мен кемшіліктер анықталса, мердігер оларды кепілдік мерзімі шеңберінде жоюға міндетті болмақ. Сотсыз шешуге болса, онда мына кісі маған дүйсенбі күні толығымен бәрін баяндап береді. Жеңіс Қасымбек Ботақара тұрғындарымен де кездесу өткізді. Бұл жерде Бұқар Жырау ауданының әкімі биылғы жоспарларын айтқан. Айта кету керек, тұрғын үй құрылысы сұрағы да көтерілді. 2022 жылғы құрылыс жұмыстарының көлемі 7,5%-ға өсумен 11 миллиард 400 миллион теңге деңгейінде жоспарланған. Нақты көлем индексі 107%. Биыл 27200 шаршы метр баспананы немесе өткен жылдың деңгейінде 122,3 шаршы метр тұрғын үйді пайдалануға беру жоспарлап отырмыз. Есеп беру кездесуінде Доски ауылынан келгендер электр желілерінің жай күйіне шағымданды. Бұл мәселенің шешімі монополистің инвестициялық бағдарламасын іске асыруға байланысты. Қошоқы тұрғындары дене шынықтыру сауықтыру кешенін салуды өтінді. Мұндай кешендер Ботақара қаласында және Ғабиден Мұстафин кентінде салынбақ. Қошоқы үшін де жоба әзірленбек. Ғабиден Мұстафин кентінде бірнеше жыл бойы көпірді жөндеу мәселесі шешімін таппай келген. Биыл бюджеттен қаражат бөлініп, жұмыстар басталады. Ауыл тұрғындары мал жаю үшін жайылымдардың жетіспеушілігі туралы да шағым білдірді. Сұрақ жер заңнамасы аясында шешілмек. Енді нақты сіздің ауылыңыз бойынша мен әкімге тапсырма беріп отырмын. Осы жерде прокуратура бар шығар. Бар ма прокуратура? Бар. Сұраныңыз арқылы ақпаратты береміз. Ауылда не болып жатыр? Жер кімде? Қалай пайдаланып жатыр? Тиімсіз ба жоқ па? Қанша малы бар? Ол мал бағады ма ол жерде жоқ па? Мына бос жатса онда халыққа неге бермейді? Оны заңды түрде қайтару керек. Ақнұр Мұзатаева, Наталья Заяц, 5-ші арна.